Тұңғыш президент Елбасы кітапханасында Корей дәстүрлі киімдерінің көрмесі ашылды. Ханбок және мен өзіме арналған емдік жол деп аталатын экспозицияны Корей елшілігі жанындағы осы елдің мәдени орталығы ұсынды. Келушілерге 10 эксклюзивті костюм таныстырылды. Олар Корей елінің бай мәдениеті мен сан ғасырлық тарихынан сыр шертеді. Бұдан бөлек ханджи Корей қағазына түсірілген 45-ке жуық заманауи графикалық шығарманы тамашалауға болады. Киім киісіне қарап адамның ішкі мәдениетін біле аласыз. Мен дипломат ретінде ұзақ жылдар бойы еңбектеніп жүрмін. Бүгінгідей көрмелерімізді қай елде өткізсек те келушілер көп болады. Өйткені бүкіл әлемде ханбокқа деген қызығушылық жоғары. Бүгінгі шараға Корей елінің елшісі ретінде мен де ұлттық киім киіп келдім. Сол арқылы төл мәдениетіміздің ерекшеліктерін паш еткім келді. Көрменің ашылу салтанатында ұлттық киімдердің фэшн көрсетілімі ұйымдастырылды. Сөйтіп келушілер сәнгер Роч Жухен мен графикалық дизайнер Квак Конджудың шығармашылығымен жақын танысуға мүмкіндік алды. Корей дәстүрлі киімдер көрмесі қарашаның 5-іне дейін жалғасады. Елбасы кітапханасында осы тектес көрмелер көп өтеді. Ондағы мақсат елордалықтарды түрлі елдердің мәдениетімен жақынырақ таныстыру. Біз жобамыздың аясында шетелдік қонақтарды қабылдаумен шектелмейміз. Өз дүниелерімізді де сырт елдерден насихаттаймыз. Мысалы, жақын күндері Жапония астанасы Токиода көрме өткіземіз. Жапондықтардың назарына 400 дана түрлі жәдігерімізді ұсынамыз. Бұл тұңғыш президент кітапханасының мұрағат, кітап және мұражай қорындағы дүниелер. Руханияттың биігі әдебиет пен мәдениет. Шымкенттегі Отырар қалалық ғылыми әмбебап кітапханасында осындай атаумен әдеби кеш өтті. Оған аймақтың аты шыққан қаламгерлері мен танымал композиторлар қатысты. Шара барысында Ұлы даланың әуезді әуендері аталатын жаңа кітаптың тұсауы кесілді. Туындыға Байғали Есеналиев, Ержанар Рысқұлов және Уатқан Жүнісов бастаған 18 автордың шығармасы енген. Бұның атын Ұлы даланың әуезді әуендері деп атауымызда сол және ә дегеннен қырғыз ағайындардың ең бір таңдаулы шығармаларын, жүрегімізге терең сіңген шығармаларын кіргізіп, жатырқамай, оны қазақ халқына қауыштырып отырған себебіміздің де түп тамырында Ұлы даланың шығармашылығы, тарихи сабақтас елдерді бауырымызға тарту. Туынды әзірге 2000 таралыммен жарық көрді. Оның 9 данасы кітапханаға сыйға берілді. Мұндай шаралар Шымкенттен кейін Өскемен, Орал және Алматы қалаларында өтуі тиіс. Қастеев атындағы өнер мұражайының мүсін саябағында салтанатты жағдайда храм және түрме деп аталатын ескерткіш мүсін ашылды. Авторы қазақстандық сәулетші әрі танымал мүсінші Сәкен Нарынов. Авторға идея 90 жылдар келген, бірақ оны жүзеге асыруға көп ізденіс керек болғандығын айтады. Әсіресе пәлсапалық еңбектерді терең зерттеген. Ал мүсінді техникалық тұрғыда жасап шығуға бас аяғы 2 ағай жұмсалған. Это тема топологического. Бұл топологиялық кеңістік пен Евклид кеңістігіне қатысты тақырып. Бұл екеуі біздің көзқарасымызды қалыптастырады. Ғалымдардың айтуынша, біздің миымыздың оң жақ сыңарлары арқылы топологиялық, ал сол жақ арқылы Евклидтер пайда болады. Мен бұл еңбегімде осы екі форманы бір-біріне қарама-қарсы қойдым. Қаттысы түрмеге, жұмсағы бізді храмға жетелейді. Бұл жерде храм, шіркеу, мешіт барлығы бір пішінді. Барлық халықтың өзіне тән кеңістігі бар. Анық түсті әрі жұмсақ болса, бұл жаратқанға апаратын топологиялық кеңістік деген сөз. Автор мүсінді қалау кезінде түсін таңдай алмай біраз әуреленген көрінеді. Адам баласы түрме дегенде тас түнек қараңғылықты елестетеді. Ал храм ашық түстермен берілуі тиіс. Ойлана келе мүсінші сұр түсті метал шыбықтарын пайдаланып, сол арқылы түрменің ауыр атмосферасын жеткізуге тырысқан. Қараңғылықтың арасынан әлсіз жарықтың сәулесімен мұндалайды. Бұл храмның символы. Сәкен Нарынов жуырда алматылықтарға тағы бір ерекше сый тарту етпекші. Дәлірек айтсақ, Абай даңғылының бойында хакімнің ғибратты сөздер жазылған алып тастар пайда болады. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 14-ші қыркүйекте Астана опера театрында Абай спектаклінің көрсетілімі өтеді. Сол күні Павлодардағы Жүсіпбек Аймауытов атындағы музыкалық драма театрында Табалдырығыңа табын спектаклі қойылады. Қыркүйектің 15-і күні Шымкентте Қарағанды музыкалық комедия театры Сильва қойылымын ұсынады.